миллион теңгеңіз бар да, бутик ашып алдыңыз, товарыңызды әкеп алдыңыз. Енді сіз бұрын сауда жасап көрмегенсіз, оны қалай сатасыз? Жарайды, өзіңіздің ауылыңызда, маңайыңызда адамдар алатын шығар, бірнешеуі келіп, олар күнде ала бермейді ғой. Дұрыс па? Сол үшін біз сіздерге товар әкелу жолы мен әкелген товарды сату жолын үйретеміз. Қалай реклама жасайсыз? Қазір ол саталам деген адамның бәрі саталмайды ғой. Өйткені сіз оны реклама жасауды білмесеңіз, қалай сатасыз? Сіз жарайды саталады екесіз да, сіздің алдыңызда ешкім жоқ, сіз яғни реклама жіберген жоқ, сізге ешкім хабарласқан жоқ. Сіз кімге сатасыз? Қанша маман болсаңыз да, сату маманы болсаңыз да, сіз кімге сатасыз? Иә? Жарайды, сіз бутик ашып алдыңыз дейік, иә? Бутик ашып алдыңыз. Мысалға, Барахолкының Байсат базарына бір бутик аштыңыз, иә? Сізге тек қана сол Барахолкыға баратын, тек қана Алматының адамдарына ғана сата аласыз да, ол кезде сіздің кірісіңізде тұрақты болады, бірақ та өспейсіз. Не үшін? Өйткені сіздің алатын клиенттеріңіз, тек қана аудиторияңыз кішкене, кішкентай, тек қана Алматы қаласындағы, именно Байсат базарына барып алатын адамдар. Басқадай адам емес. Мысалға, Байсат базарына бәрі адам бара бермейді ғой. Кереудер Мегаға барады. Кереудер басқа өзінің маңайындағы Ақсай базары или кейбір Ақтау Атыраудағыдар өз-өзінің ауылындағы магазинге барады деген сияқты, иә? Сол үшін бұл офлайн бизнес, интернет магазин, мысалға, интернет магазин емес, офлайн бутик ашатын бизнес болсын, кез келген бизнес, тауармен ақшамен бастаймын деген бизнестің дамып кетуі, одан да көп еселеп, күннен күнге ақшасын еселеуі мүмкіндігі өте аз. Себебі олардың аудиториясы кішкентай болады. И одан кейін тек қана бір тұрақты ғана кіріспен тұрады да олар ше. Мысалға, қазір өздеріңіз ойласаңыздар, базары менен тауар әкеп сатып жүргендердің табысы әлі күнге дейін тұрақты. Мысалға, менің өзімнің бір ағам бар да, ол кісі қазір Алтын Орда базарынан бутик ашады. Мен қазір сұрақтарыңызға жауап бермеймін, мен сіздерге қазір сабағымды өтіп алайын, сосын кейін сіздерге сұрақтарыңызды сабақ аяқтағаннан кейін бірден жауап беретін боламын. Иә, сіздерге қазір комментарийден жауап сайын, мен сабақтан кейін сіздерге жауап беремін, жарай ма? Мен назарым аударып кетті, сабақ тыңдап алыңыздар, ең маңыздысы сіздерге білім. Иә, ол кісі Алтын Ордада ашады, мен екі күннің алдында сол кісінің үйіне барып келдім. Ол кісілердің бастағандарына уже 7 жыл, 10 жылға таяу болды. 10 жылға таяу болды да, 7 жылдан асып барады деп айтты. Сонда примерно 10 жыл болды, иә. Бірақ ол кісінің табатын табысы тұрақты. Тұрақты. 300 мың табамы болды, 300 мың. Сауда болмаған кезде 200 мың, сауда болған кезде 300 мың примерно, иә. 300 мың табады болды. 10 жыл болса да, 7 жыл болса да, 20 жыл болса да 300 мың тұрақты айына 300 мың. Все. Кейбір адамдар ойлайды, болды 300 мың, все болды, нормально деп ойлайды, болды. Ары қарай уже басқалардың тауып атқан 3 миллионын ойламайды, басқалардың тауып атқан 10 миллионын ойламайды да, өйткені олардың сол 300 мың жетеді, яғни өзінің ішіп жеміне, бала шағасының киіміне, сонымен болды деп отыра беретін адамдар болады да, ондай адамдар өспейді, ішпейді, жарайды, әйтеуір бір қалыпта жүреді. Сонымен мен ол кісіге айттым да, сіз может тағы да бірден кей бастарсыз, яғни болмаса интернетке қойып сатарсыз деген сияқты, интернет жағын дамытарсыз дегенде. Енді ол кісінің айтатыны не дейді, бұл мен осы тапқан табысым жетеді ғой өзіме, енді ары қарай не істеймін деген сияқты ше. Енді мысалға сондай нәрсеге қанағат ететін адамдарда былай болады, олардың үлкен арман мақсаттары болмаған адамдарда көп ақша табудан, мысалға кейбір адамдар былай да, сен бір айда 10 миллион теңге тауып кетесің, табуыңа болады десең, сенбей тұрады адам. Не үшін деген кезде, уже адам не үшін сенбейді? Өзінің табыс табатына, істеп кете алатына, адам жасаған адам жасай алатына не үшін сенбейді? Өйткені адамдардың білімі таяз болғаннан кейін, яғни оның істеу жолын білмегеннен кейін, қалай істеу жолын білмегеннен кейін, көзі жетпегеннен кейін, істеп көрмегеннен кейін, маңайындағы адамдарда істеп іске асырмағаннан кейін ол адамда сенімсіздік болады. Өйткені ол шыныменен оны істеу жолын білмейді, шыныменен ол көз білімі таяз, иә. Ол үшін мен білмеймін деп мен қорқып отырмай, барлық адамдар істеп жатыр да. Сіз көп адамдар айтады, ақшам жоқ, кредитім бар. Мен кеше біз инстаграмға талқыладық та, біздің аудиториямызды қандай проблемалары бар екен деп историсқа салдық, сіздердің қандай проблемаларыңыз бар десем, жекеге шығып айтып жатыр да, мен кредитім бар еді, кредитін төлеуге көмектесіңізші деп ше. Мен көп адамдардың 100%-дың 90% кредитім бар дейді да, и 1% айтады да, мен ақша тапқым келеді, бизнес бастағым келеді дейді да. Сол кезде көп адамдарда не үшін кредит бар? Өйткені адамдар
күнделікті өзінің айлап атқан, алып атқан зарплаты, өзінің алып атқан жұмыс бір жерде істеп атыр, жарайды бір жерге кіріп. Бірақ одан тапқан табысы оның күнделікті өміріне, мысалға бала шағасына, әйеліне, туыс-туғанына, яғни жетпейді. Жетпегеннен кейін не істейді? Кредит алады да. Сонымен кредит алады, ол кредиттің қайтаратын уақыты болып қояды, сонымен тағы біреуден қарыз алады да, ол кредит жауап, сөйтіп өмір бойы кредит, кредит, кредитпен өтеді. Сол үшін мен бақыласам, көп адамдардың басында, 90% адамдардың басында кредит бар екен. Бұл кредит деген нәрсе адамды алға бастырмайды, и адамның көңіл күйіне де рухани жақтан да адамда қорқыныш болады. Сол үшін менің айтатыным, яғни алдымен сіз кредитіңізді төлеу үшін, сіз өзіңіздің бизнесіңізді бастап, ары қарай дамытып, көп табыс табу үшін, өзіңіздің арман мақсаттарыңызға жету үшін, яғни жақсы-жақсы күшті үйде, күшті машина, күшті шетелге қыдырып, басқалар сияқты болу үшін не істеуіміз керек біз? Яғни біз олар қалай істеп жатыр? Яғни жолын үйренуіміз керек, яғни бизнес. Енді жаңа айттық қой, офлайн бизнестің тек қана бір 300 мың, 200 мың, 100 мың кіріскене болады офлайн бизнеспен айналысу. Мысалға, бизнеспен айналысу дегенгіз адамдардың барлығы ойлайды, ойбай тауар алдыру керек, ойбай бутик ашу керек деп ойлайды. Ол нәрсе қазіргі заманауи кезде ондай нәрсе болмаса да болады. Бутик ашпасаңыз да болады, тауар алдырмасаңыз да болады. Ол үшін не істейсіз? Алдымен онлайн бизнестің жолын үйренесіз, яғни онлайн қалай сатасыз тауарды, онлайн клиенттің ақшасымен қалай жұмыс жасайсыз, яғни оның қалай реклама жасайсыз, оны қалай дамытасыз. Мысалға, менің өзім нөлден бастадым да, мен ешқандай қаржы салған жоқпын ақша тауарға. Ең алдымен мен не істедім? Бір курстарға қатыстым, қалай реклама жасауды, қалай енді сатуды өзім білемін ғой, Қытайдағы үлкен сату өнерін, Қытайдың сату өнері ерекше дамыған, білесіздер, жалпы дүние жүзінің 99%-ын тауары Қытайдікі. Яғни Қытайдың сату өнері, дамыту техникасы жоғары болғаннан кейін олар өздерінің бизнесін, өздерінің тауарын бүткіл дүние жүзіне, әлемге танытып, әлемге сатып, дамып ақша тауып жатыр, иә? Яғни мен сол жерде Қытайдың компанияларында жұмыс істеп, жасап Қытай қалай дамытып жатыр, қалай жасап жатыр, клиентті қалай жинап жатыр, соның барлығын үйреніп келдім. Не жарайды, сату өнері. Сату өнерім болды. Мен тек қана осы заманауи, осы Қазақстанда жүретін рекламаны үйрендім. И сату өнерін өзім білемін. Қытайдан өзім барып келгем, тауарды алдырта аламын. Яғни көзім жетіп тұр барлығына, қалай алдыру жолдарын барлығын білемін. Сонымен все, істеп кеттім, бастап кеттім, иә? Ешқандай нәрсе маған көп ақшада керек болған жоқ маған. Сразу офисте ашып алған жоқпын. Басында мен үйде отырып жасадым жұмысты, иә? Үйде отырып заказ алып отырдым. Өйткені мен маған керек тек қана реклама жасау болды. Реклама жасауды үйрендім, все, реклама жасадым. Рекламадан келген клиентке өзімнің сату өнерім арқылы саттым. И тауар алам деген клиенттерге мен прямой зауыттан тауар жеткізіп бердім. Енді сіздердікі маған ұқсамайды, иә? Сіздер тауар алдыруды білмейсіздер Қытайдан. Қытайдан тауар алдыруды білмейсіздер, яғни Қытайдың зауыттарына кіруді, Қытайдан сапалы тауарлар зерттеуді, Қытаймен сөйлесуді, ол жерде сенімді, сапалы, ұялмай саталатын тауарларды алуды білмейсіздер. Өйткені араларыңызда бизнес жасап көрген кісілер де бар, жасамай көрген кісілер де бар, иә? Ол кісілерге ең басты қажет нәрсе 16-88 сайты арқылы Қытайдың зауыттарына шығып, өздеріңізге қажетті сенімді, сапалы, ұялмай саталатын тауарларды зерттеу. Яғни Қытаймен бизнес жүрену керексіздер, иә? Екіншіден, сіздер мысалға араларыңызда тауар сатып жүрген кісілер де бар, білмей жүрген кісілер, енді қызығып атқан кісілер де бар. Ол кісілерге міндетті түрде білу керек онлайн сату өнері, иә? Онлайн сату өнері, мысалы, мен өзім білемін. Мен оны осы курста үйрететін боламын. И Қытаймен бизнес полный 16-88 сайтын Қазақстанның нөмірімен тіркеуді, логин паролы ашуды, сонымен қатар Қытаймен қалай сөйлесуді, Қытайдың зауыттарынан сенімді, сапалы, ұялмай саталатын тауарларды қалай зерттеп табуды, жаңа 16-88 сайты деп атырмын ғой, қазір күте тұрсаңыздар, мен сіздерге 16-88 сайтына кіріп, нақты живой түрде көрсететін боламын тауарларын. Сонымен қатар сіздер білесіздер, кейбір кісілер реклама жасауды, таргет рекламасын, Инстаграмда магазин ашуды кейбір кісілер біледі, кейбір кісілер білмейді, иә? Яғни мен оны өзім үйрендім, 3-4 жыл бойы қолданып келемін, тәжірибем бар, яғни үйретемін сіздерге. Сонымен қатар, яғни интернет магазин ашу, Инстаграм дамыту, Инстаграмға фото, видео реклама салу, яғни подписчик жинап, клиент жинау, иә? Жалпы, қаржысыз бастауға керекті құралдар осы 5 құрал. Осын білсеңіз болды, қаржысыз бастауыңызға болады. Себебі мен өзім басымнан өтті, мен осы 5 құралдың бірнеше құралдарын білмеймін.
мен оны курстардан үйрендім. Қазір не 4 жыл бойы осы өз бизнесіме осы 5 құралды қолданып кәне табыс тауып жатырмын, ешқандай шығын шығармай. Сіздер де болады, мен істеген сіздер істей аласыздар, е? Көп адамдар мысалға менің алғаш келген кезде мені мен таныс болған адамдар мен алғаш келген кезде жұмыс жасаған жоқпын. Сол кезде мені танитын адамдар қазір менен сұрайды: "Ой, сен келе қалғанда іштің істемедің едің ғой, ешқандай жұмысың жоқ еді ғой, жай жүрген адам едің ғой, қазір үлкен бизнесмен болып кетіпсің ғой, табысгер болып кетіпсің ғой" дейді. Ал ол адам қарасам, сол 5 жылдың алдында кездескен адамдар сол күй тұр. 5 жылдың алдында қандай, қазір де сондай болып жүрді. Не олар бірдеңе бастаған жоқ, не іштен істеген жоқ, не ешқандай курсқа қатысқан жоқ, іштенке үйренген жоқ, ақшаларын курсқа қиған жоқ, адамдарға сенген жоқ. Одан кейін өздеріне сенген жоқ. Ойды адамға сенбегеннен кейін өзіне қалай сенеді ол? Әйтеуір бір жерге кіріп алып зарплатпен жұмыс істеп, сол күй 5 жылдың алдында қандай, ол қазір де сондай болып жатыр, иә? Сол үшін адамдар, өзіңіздің маңайдағы адамдардың курсқа қатысып, өздерін өзгертіп, табыстарын көтеріп, бизнес жасап атқан адамдар тәуекелшілікке барды, өздеріне сеніп, адамдарға сенді, курстардан өтті, өзін дамытты, білмеген нәрсесін үйренді. Білмеймін, ой, ұятай, өтірік қой, ол өтірік айтады, ол алдамшы емес па, сөйтіп ақша тауып жатыр. Ой, ол тауар деген нәрсе өтірік қой, ол келмейді емес пе, мен қытайша білмеймін ғой, ол мені сату деген нәрсе вообще мен қолымнан келмейді, күйеуім ұрсады, күйеуім жол бермейді, туыс туғандарым күледі, ұят болады ертең жасай алмай қалсам деген сияқты сылтауларымен жүрген адамдар әлі сол қалпы жүр. 5 жылдың алдында қалай, солай. 5 жылдың алдында жұмысы қалай, солай. 5 жылдың алдында 80 мың теңге тапса, қазір де сол 80 мың теңгемен отыр. Не үшін? Өйткені ол адамдар өздерін өзгертуге, білім алуға өздерін дайындамайды. Яғни оларда әлі қорқынышпен жүр. Әлі тар көзқараспен жүр. Яғни көзқарастарын кішкене дамытқысы келмейді. Дамытқысы келеді, бірақ қорқады. Өйткені оларда уже біреуге сенбеушілік, біреу мысалға табыс тауып байып кетсе, ойбай, ананың әкесі бар, ананың көкесі бар емес пе, туысқаны бар, сол арқылы байып кеткен, ол оның әкесі бүйтіп жасап берген, оның Қытайда танысы бар емес пе, андай мындай деген сияқты сылтаулармен өздерін дамытуға, курстарға қатысып үйренуге, жасауға сылтау да, ол сылтау. Ой, анау жасап кетті ғой, сен неге жасамайсың? Ой, оның әкесі бар емес пе, көкесі бар емес пе, ой, ол андай шығар, ол бүйтіп алған шығар, біреумен сөйтіп алған шығар деген сияқты сылтауларменен басқалар дамып жатқандардың не істеп жатқанын, олардың қандай курсқа қатысып жатқанын, олардың қалай бастап жатқанына ми қатырмайды. Бір ауыз сылтау, все болды, ол бүйтіп кеткен шығар, сөйтіп кеткен шығар, болды. Сөйтіп адамдар әзірге шейін дамымаған, әзірге шейін бизнес бастай алмаған, әзірге шейін әлі табысын көтер алмаған адамдардың проблемасы осы. Оны мен 1688 кітабын жазып шықтым ғой, 1688 кітабында да оны не үшін олай адамдар бастай алмай жатыр, соның барлығын жаздым. Ондай проблемалардан қалай құтылу керек, е? Ондай қорқыныштарды қалай алып тастау керек, қалай бизнес бастап кету керек, соның барлығын 1688 кітабына жаздым. Себебі ондай нәрсе менде де болған. Мен де сразу бастап кеткен жоқпын бизнесті. Менде де сондай қорқыныштар болды. Бизнес жасап жатқандарға да менде сенбеген де болды. Мысалға байып кеткен, машина алып алған үлкен бизнесмен адамдарды көрсем, мен ойлайтынмын да, мә, мынау қойма шығар, атақты қойма шығар, мынау алдамшы шығар, мынау, иә, біреуді алдап ақша тауып жүрген шығар, әйтпесе мына кісі қайтпайып кетті, мына машинаны қайтып алды дейсің, баяғыда біреуді қойып, біреуді алдап, біреуді ұрып соғып, қарақолдық жасап тартып алған шығар біреудің ақшасын деген сияқты идея менде де болған. Қазір адамдардың барлығы бір байларды көрсе, бізде сондай болады: "Е, анау қанша бай болғанмен, астында машинасы болғанмен оның проблемасы көп қой, отбасы дұрыс емес қой, ол дейтін біреуді алдап сулап алып жүр ғой" деген сияқты бізде кері идея бар да. Байларды өзіміз бай бола алмаймыз, істей алмаймыз, байларды көре алмаймыз. Сол үшін ондай нәрсе менде де болған. Мен бизнес бастамаған кезде де байларды көрсем, жек көріп тұратынмын. Байларды көрсем ше, ой, не деген тәкаппар анау, ой, анау не деген андай мындай деген сияқты нәрсе болған менде де. Бірақ мен сол өзімнің курстарға қатысу арқылы өзімнің сондай кері идеямды алып тастадым. Психологиялық курстарға қатысу арқылы, және де даму курстарына қатысу арқылы, жаңағы олар қалай жасап жатыр, не жасап жатыр, солардың бәрін курстардан үйрендім. Міне қазір уже 4-5 жыл бойы сол нәрселерді қолданып, іс жүзінде өмірімде көріп жатырмын. Яғни қалай нөлден бастау,
Яғни мен сіздерге пример боламын, я? Бәріңізде қазір бизнес бастауған ақшаларыңыз жоқ қой. Мен яғни солай курстар арқылы уже бизнесімді бастап кеттім. Мен курс оқмаған кезде ешқандай бизнесімді бастай алмай жүргенмін. Мен білем да, Қытайдан үйреніп келген сатуды, бірақ қорқып жүргенмін мен бастауға. Мен ертең бастап кетсем, мына жерде мен бизнесім банкрот болып, қарызға батып қалмаймын ба деген сияқты ойлар болды да менде ше. Ертең бүйтіп қалсам қайтемін, сүйтіп қалсам қайтемін деген қорқынышпен жүрдім. И курсқа қатыстым. Ол жерде маған шынмен кәдімгідей әсер етті. Мен сразу сол курс оқығаннан кейін, бір аптадан кейін мен уже компаниямды ашып кеттім. Сенесіздер ма? Бір аптадан кейін менде уже видеосы бар түсірген. Мен оны сторисқа, Инстаграмға салатын боламын, көрсеңіздер болады. Тура осы Каусар қазір мен отырған бизнес торговый центрдің бірінші этажда, ең астындағы этаж болады ғой, содан алдым мен офисті. Сол жерден сразу алдым. Мен бір аптада курс, бір айлық курсқа қатыстым. Бір аптада мен 200 мың теңге таптым. 200 мың теңгемен мен сразу уже неменемді бастап кеттім бизнесімді. Яғни сразу сол жерде мен 70 мың теңгелік не алдым, офис алдым да, ана жерде уже логистика жасап кеттім, Қытайдан тауар алып кеттім да. Сол кезде маған көмектескен не болды? Маған көмектескені менің осы кедергілерімді жеңетін психологиялық, яғни мені дайындап осы құралдар болды. Осы құралдар, яғни реклама құралдары и сату өнерін өзім білемін, я жарайды. Реклама құралдары, таргет рекламасы, Instagram қалай жүргізу, Instagram қалай дамыту. Яғни мен білмеймін ғой, келгеннен кейін Instagram деген нәрсені не екенін білмейтінмін мен Қытайдан келген кезде, мен сіздерге айтайын. Шынмен курстан үйрендім Инстаграм қалай дамытуды, және өзім бірге бір жасап, практика жүзінде жасап, соны дамыттым. Қазір уже мен белгілі деңгейде оны дамытып, курстарымды және өзімнің тауарымды сол арқылы сатып отырмын. Және де қазір өзімнің басқан жолдарыммен өзімнің қорқынышымды қалай жеңдім, яғни мен ол құралдарды қалай үйреніп қолданып жатырмын, сонымен даму бизнес бастау курсымды аштым. Не үшін аштым? Адамдардың сұранысы болды. Біріншіден, Қытайым, сен білесің ғой Қытайды, бізге үйретсейші Қытайыңды, біз үйренейік та енді, елдерге кешкішейін, елдерден дүнгендерден алып, барахолкідегі дүнгендерден Қытайдан алмай, сенен алайық та, саған бір 10% түссе де сенде қалсын да, қазақсың ғой сен деген сияқты елдердің ұсыныс арқылы Қытаймен бизнес курсымды аштым. Бұл жерде мен Қытайдан өзім бұрынғы сенімді сапалы зауыттардан қалай алдыртуды, қалай заказ берудің барлығын үйреттім да, үйретіп жатырмын. Екіншіден, мен өзім нөлден бизнесті қалай бастадым, өзімдегі қорқыныштарды қалай жеңдім, яғни реклама құралдары. Соларды мысалға мен қазір үйретіп жатырмын. Өйткені мен нақты живой біреуден сразу үйрене сап, жаттап алып біреуге үйретіп атқан жоқпын. Үйрендім, бірге бір жасадым 3-4 жыл бойы. Уже менде живой практикам бар. Соны мен живой үйретіп жатырмын. Маған қазір түсетін озыптардың көбі былай, мен YouTube-тан сабағымды көрген кісілер, Instagram-нан көрген, курсыма қатысқан кісілердің бәрі айтатыны, қымбат сен кішкене сақтап, прям күшті қып түсіндіресің дейді, төте түсіндіресің дейді, мысалғанынды көп сөзбен басымыз ауырты, бұлай деп жүрмейсің дейді, сразу ұжы, мынаны үйрену керек па, все мынаны үйрен, тез, тек қана өзі нақты тамырын үйретесің дейді, сразу, өйткені менің өзім мінезім төте да, мен сол үшін бір нәрсені біреу бүйтіп айтып бірдеңе түсе, мен басым ауырып кетеді, маған айтамын, сразу айтшы, не керек, соны айтшы деп. Сол сияқты менде өзімде курсты солай үйретемін да, сразу не керек, қолына ұстатам болды міне. Сату ма, сату мынау, сатуды мынаны білсең болды. Реклама ма, реклама мынаны біл болды деп. Құралдарды сразу уже қысқа нұсқа қып беремін. Сол үшін адамдардың көп маған, әсіресе жасы үлкен кісілердің маған риза болатын жері айтатыны, енді өзім мақтамай қойын, бірақ шынымен осылай болып жатыр. Үлкен кісілердің айтатыны, прямой айтасың дейді да, прямой үйретесің сен, сол жерің жақсы дейді да, бүйтіп білесің, түсінесің дейді да. Өйткені мен сразу курс бастаған кезде менен үйренетін кісілер үлкен кісілер болды. Жаңағыдай үйінде отқан әйелдер, мысалы вообще оқымаған, вообще бизнеске кіріп көрмеген кісілер болды. Одан кейін жарайды, студенттер бар, иә. Одан кейін жаңағыдай пенсияға шыққан кісілер болды. Кредиті бар кісілер, вообще білім оқымаған, үйренбеген кісілер болды да. Ол кісілер вообще соткіні да білмейді, ноутбукті де білмейді. Мен оны прямой қалай сразу оңай жолын таптым да ол кісілерге. Өйткені мен басында офлайн қабылдадым клиенттерді, офлайн курс өттім. Өйткені офлайн курс өткен кезде мен уже білдім да, адамдар қай жерін білмейді, мен оны қалай үйретемін деген ой болды да, мен содан кейін оған өте қарапайым сөзбен, өте қарапайым жолмен үйрету жолдарын уже мен соларға үйрету арқылы өзімде қалыптасты.
прямо үйрету, жеңіл түрде үйрету жолдарым қалыптасты. Және де мен қазір осы 2020 жылы мен осы алдыңғы 13 айды, не деп айтасыр, октябр дейсіздер ме, октябрден бастап мен қайтадан новый түрде курсымды жаңаладым. Яғни жаңа форматта үйреттім, да, жаңа форматта жаңаладым. Жарайды, мен 2018-ден бастап тағы да басқа жолдармен үйретем ғой, ал қазір тіпті де жаңарды, жылдан жылға жаңарып келе жатыр. Өйткені менің қазіргі үйретіп атқан шәкірттерім санына көбеюіне байланысты, мен оларға қалай үйретсем пайдалы болам, мен олардың қандай проблемасы бар екенін уже біліп атырмын ғой, 100% білдім, эксперт болдым, да, мен сол проблемалар арқылы үйретіп жаңалап атырмын курсымды. И жаңа курсқа қатысқандардың нәтижесі одан сайын көтеріліп келе жатыр. Өйткені мен уже білдім, да, оған қалай үйрету керек екен, и мына не керек екен, қандай проблемалар бар екенін білдім, и мен соны төте нұсқа үйретіп жатырмын, да. Қазір аллаға шүкір жақсы үйренген адамдар уже біртіндеп бизнестерін бастап, қорқыныштарын жеңіп, өз-өздеріне келіп, бізбен бірге дәрісші тауар алдыртып, дәрісші білмеген жерін сұрап, курс аяқтап кетсе де сөйтіп үйреніп жатыр. Менің қазіргі мақсатым жарай табыс табу деш, бірақ та ең маңызды мақсат, мен қазір көзім жетті. Именно осы 2020-да жетті. Адамның мақсаты біреуге үйрету, біреуге пайда жеткізу болса ғане, сол кезде барып сенің табысың да, бизнесің де жүретініне мен көзім жетті. Сол үшін мен қазір солай жасап атырмын. Адамдарға барынша пайдам тиетіндей қып, адамдарға барынша үйреніп кеткенге дейін көмектесіп жатырмын. Сондай көмектескен кезде барып менің бизнесім де табысым да көбейетіне көзім жетті. Сол үшін қазір мен неғұрлым адамдарға пайдалы жағын, неғұрлым адамдардың проблемасын шешуге, неғұрлым адамдарға көмектесуге мен уже солай кетіп атырмын, яғни солай үйретіп атырмын, жеткізіп атырмын. Аллаға шүкір, соған қарта менің нәтижем де жақсы болып жатыр, маған курсыма қатысқан адамдардың нәтижесі жақсы болып жатыр. Сол үшін сіздерге айтатыным, менің өзімнің басымнан өткені, басында мен де қорықтым. Қорықпаңыздар, еш қорықпаңыздар. Адамдар жасап тауып жатқан табысты сіздер де табасыздар. Егер де бизнестеріңізді бастап, әлі дамыта алмай жатсаңыздар, әлі сол 5-10 түйін ғана тауып болсаңыздар, мен сіздерге айтайын. Сіз қазір тек қана бір 100 мың, 80 мың теңге тауып отқан болсаңыз, одан ары қарай 100 мың, 200 мыңға, миллионға шыға алмаған болсаңыз, онда сізге айтайын, бірден үйрену керек сізге. Сізге бір нәрсе үйрену керек. Сізге біліміңіз жетіспейді жалғасты дамыту үшін. Сіз білмейсіз қалай дамыту керектігін. Қазіргі сіздің деңгейіңіз тек қана сол 100 мың, 150 мыңға ғана жетіп тұр. Сіз ары қарай миллион, 500 мың табу үшін сізге білім керек, жолын үйрену керек, мен сізге айтайын. Ол мен басымнан өткен. Мен де мысалы 2018-2019-да мен жалғасты курсқа қатыспадым, бұрынғы қатысқан курсым бойынша дамыта бердім, бірақ менің табысым бір сарынды болып қалды. Мен қанша көп реклама берсем де бір сарын табыс тауып қалдым. Мен сол кезде білдім, өзімнің одан арманан тағы да басқа маған білімдер керек екен, тағы да басқа проблемалар шешу керек екен, көп нәрселер үйрену керек екен, яғни мен деңгейім оған жетпей тұрғанын білдім. И мен үйрендім, одан да жоғары курстарға қатыстым. Қазір аллаға шүкір, мен деңгейім көбейіп, курстарға қатысып, білім көбейген сайын табысым да одан арман көбейіп жатыр. Сол үшін мен сіздерге айтатыным, егер бизнесі бар, ары қарай жалғасы дамымай, бір сарынды болып тұрып қалған табысы да сол, маған бір оққан кісі айтады да, мен қымбат осы 3 жыл бойы айналысып келемін, 150 мың теңгеден бір аспадым дейді да, 151 мың теңге таптайым, 160 мыңға да шыға алмай жатырмын, тек қана 150 мың теңге табамын, мен миллион теңге тапқым келеді, 500 мың теңге көтергім, не істесем болады дейді да. Сол мен айттым, онда курсқа қатысыңыз дедім. Все, курсқа қатысыңыз дедім. Не үшін? Білім үйреніңіз. Өйткені сіздің ары қарай дәлші көп табыстауыңызға біліміңіз жетіспейді. Өйткені сіздің деңгейіңіз соғане болып тұр. Сол үшін мен сіздерге айтатыным, бизнестерін әлі дамыта алмай, табысын көтер алмай жатқан кісілер, міндетті түрде ешкімнен қорықпаңыздар, курсқа қатысыңыздар. Любой курс, қанша мың теңге курс болса да көмектеседі сіздерге. Көмектеспейтін курс жоқ, ол көмектеспейтін курс, көмектесе алмайтын адам курс ашып не істейді? Сол үшін егер бизнесін бастай алмай әлі жүрген адамдар болса, зарплатамен біреу істеп жүрген адамдар болса, жарайды, зарплата жұмысыңызды жасай беріңіз. Сіз белгілі бір табысқа жеткенге дейін, өзіңізді алып кете алатын, жеке бизнесіңізді дамып кете алатынға жеткенге дейін, жарайды, жұмысыңызды істей беріңіз. Бірақ сіз қосымша
курстарға қатысып өзіңізді дамытыңыз, заманауи құралдарды үйреніңіз. Сіз бүгін үйренбесеңіз, сіз онлайн бизнесті бүгін бастамасаңыз, онда сіздің ертеңгі болашағыңыздан үміт жоқ, мен сізге айтайын. Сіз 10 жылдан кейін осы 80 мың теңге, 150 мың теңге зарплатпен отырасыз. Дәл қазір менің тілімді ұқпасаңыз, онда сол. Сіз 10 жылдан айтасыз, сол кезде бір қымбат деген бір қыз бар еді. Алматы қаласында осындай алышып қалдыңыз. Соның айтқаны шынымен келді ғой деп отырасыз. Сол үшін мен сізге айтайын, өміріңізді өзгерткіңіз келе ма? Табысыңызды көтергіңіз келе ма? Онда білім алыңыз, сол табыс көтерудің жолын үйреніңіз. Или ол заманауи, әсіресе заманауи құралдарды үйреніңіз. Заманауи онлайн бизнеске өтіңіз. Тура. Сразу өтіп кеттесеңіз де, үйреніңіз қалай өтуді, қалай реклама жасауды, қалай сатуды, қалай онлайн сатуды, қалай тауар сатуды. Таварсыз бизнес бизнес емес қой, әрине сіздер керек бизнес жасау үшін керектісі ол тауар. Е, тауар. Сол үшін мен сіздерге айтатыным, бастай алмай жүрсеңіз, кредитіңізді қайтара алмай жүрсеңіз, табысыңызды әлі бір деңгейде тұрып көтерілмесе, онда сізге значит біліміңіз жетіспейді, біліміңізді көтеріңіз. Курстарға қатысыңыз, өзіңізді дамытыңыз, табысыңыз кәдімгідей көтеріледі, мен оған 100% гарантия бере аламын, өйткені мен курстарға қатысу арқылы табысым күннен күнге көтеріліп, күннен күнге дамып, менен курс оқыған адамдарда күннен күнге табыстары көтеріліп келе жатыр. Мысалға, бірінші менің қазіргі даму курсым 25-ші ағымға келді ғой. Бірінші ағымға қарағандарға қарағанда 25-24-ші ағымға қатысқандардың табысы көп. Себебі менің қазір тәжірибем көбейді, уже менің білімім көбейді одан арман, мен оларға үйретіп атқан білімім де көбейді, менің пайдам да оларға көп жетті, сол үшін қазір соңғы курстарға қатысып атқандардың нәтижесі бұрынғы бірінші ағымға қатысқандар нәтижесінен жоғары болып жатыр. Себебі барлығы білімнің арқасы. Сол үшін сіздерге айтатыным, бизнестеріңізді бастаңыздар, білімдеріңізді көтеріңіздер, ешқашан қорықпаңыздар. Өздеріңізге бірінші Аллаға сеніңіздер, екінші өздеріңізге сеніңіздер, өздеріңізге сенсеңіздер, бүткіл адамдардың барлығына сенесіздер адамдарға. Көп адамдар не үшін сенбейді? Ой, ол алдамшы, ой, өтірік айтасың сен, кешіктіресің, өтірік айтасың сен, бүйтесің деген адамдар дұрыс емес, өздері дұрыс емес. Значит, өздері алдайды адамдарды, значит, адамдар өздеріне сенбейді, сол үшін ол маған да сенбейді, сізге де сенбейді, ол мықты-мықты бизнесмендерге де сенбейді. Сол үшін қазіргі проблемасы көп адамдардың мен бір зерттегенім, бір тауарын беріп тұрсаң да, курсты оқытып тұрсаң да сенбейтін адамдар бар. Не үшін? Негатив адамдар бар. Не үшін? Олар бірінші өздеріне сенбей тұр. Вообще ол Аллаға вообще сенбейді олар. Өздеріне сенбейді. Не үшін? Өздерінің көз аялары тар. Оқымаған аши, білімде алмайды, курсқа да қатыспайды, көз аясы тар, көргені сол бір маңайындағы туыс туғандары ары қарай бизнесте жасап көрмеген көз аясы тар адамдар. Көз аясы тар адамдар да, сол үшін ол өзі сондай сенімсіз болғаннан кейін адамдарға да сенбейді. Біреу тауар әкеп берем, заказ бер десе сенбейді соған. Не үшін? Ой, өтірік айтасың, сен алдамшысың емес па, сен алаяқсың емес па дейді. Не үшін? Өйткені ол адам өзі сондай, өзі сенбейді өзіне. Өзінің білімі жоқ, сол үшін ол басқа адамдарды да сондай білімсіз деп ойлайды, басқа адамдарды сондай алдамшы деп ойлайды. Сол үшін сіз өзіңізді өзгерту, басқаларға сену үшін, басқа қоғамға кіру үшін, өзіңіздің қоғамдағы орныңызды, табысыңызды көбейту үшін алдымен өзіңізді өзгертіңіз. Сіздің өзгеруіңізге көмектесетін ол тек қана білім, тек қана онлайн құралдар, онлайн заманауи болашақта дамыватқан бизнес. Сіз осы бизнеске дамимын, осы бизнес арқылы, сала арқылы табыс табамын десеңіз, онда бірге бір үйреніңіз, жасаңыз, табысыңыз көтеріңіз, пожалуйста. Все. Осы, мен көп адамдарға осы бірнеше жылдан бері, осы 4-5 жылдан бері зерттегенім солда, негатив адамдарды да көрдім, жұмыс жасап табыс тауып жатқан адамдарды да көрдім, көрмегенім жоқ, бәрі адамдарды көріп шықтым. Өйткені кез келген қаладан бар бізбен байланысып, тауар алдыртып, курс оқып жатқанда. Соның ішінде қандай адамдар дамыды, қандай адамдар бастап кетті, мен сіздерге айтайын. Қазірге дейін. Үйренуге құштар, Аллаға да өзіне де сенетін, білімі жоғары, білім алуға құштар, одан кейін пысық, шустрый, одан кейін кішкене сабырлы адамдар. Тауары кешіксе де күтетін, иә? Ответ қайтарғанға дейін күтетін. Одан кейін жаңағыдай өзі сенімді адам, өзгеге де сенетін, кішкене пысық, ой санасы кеңінен ойлайтын сондай адамдар уже қазір дамып, табыстарын көтеріп атыр да, деңгейге шығып атыр. Не үшін? Ол адамдар уже
жаңағыдай білімдерді алып қолданып жатыр. Ал ана сабырсыз, өз алаяқ, өз негативный адамдар өкілмен мина сап берсең де өсіп жатқан жоқ. Өкілмен мина салып, "Эй, міне тәте, міне жібердік" десең де көзін жұмып алған, бірақ көзі қарайып қалған. Айтады да, "Ой, өтірік айтасың сен, ой алаяқ, ой мындай." Әлі соғалып отыр сол елмен алысып. Сол кісілерге айтатыным, мен елмен алысып, елден проблема іздеп, елден сылтау іздеп, елге негативіңізді бергенше, сіз сол нәрселердің жүрегіңіздің сондай қара боп кеткен ойыңыздың орнына білімді толтырып, сабырлықпенен үйреніп, құралдарды сабырлықпенен күтіп, өзіңізді дамытыңызды, ақша табыңыз. Сол елге сөйлескен уақытыңызға, елге құртқан біреуге негатив іздеген уақытыңызға сіз білім алып, ақша табыңыз, пожалуйста. Ондай адамдарда кредит те көп болады, ондай адамда проблема да көп болады. Сол үшін ондай проблеманы арылам десеңіз, білім алыңызды, проблемаға, негативке уақытыңызды бермей, жұмыс жасап уақытыңызды беріп, ақша табыңыз. Иә, бізге курс оқуға жеңілдіктер болады. Ал кеттік, мен сіздерге енді курс туралы айтайын. Курста бағанан бері мен сіздерге енді мотивация, жаңа өзімнің басқан кешкен нелерімді айттым. Өйткені сондай адамдар өте көп та, әлі дамымай отқан, мандамай отқандар бар. Солар үшін мен ашынам, ішім ашиды. Сол үшін сөйлеп отырмын, қатты ашынам сондай адамдар үшін. Жаңа мен жаңа Қытайда оқыдым, істедім дедім ғой. Міне, соның менің жаңағы мынау менің сол нақты дәлелдерім, яғни сондай компанияларда істеген кездегі фотоларым түскен. Нақты дәлелдеп кетейін, кейбір кісілер сенбейтін кісілер бар. Мынау біздің команда Алматыдағы, офисіміздегі, міне. Мынау болса біздің склад Алматыдағы. Сабақтың соңына тыңдаңыздар, мен сабақтың соңында сіздерге бонус беремін. Яғни 16.8 сайтын қалай қондыруды, жаңа жылда өтетін тауарларды мен каталогын беретін боламын. Өзім дайындап қойдым, сол каталогты мен осы сабақтың соңына дейін тыңдаған кісілерге, сол 2021-де жаңа жылда жақсы өтетін қандай тауар сатуға болады, хит тауарлар, қазір мошни өткен тауарлардың каталогын беремін. Сол жерде заводтың ссылкасы, завод контактысы бүткілі бар. Сол үшін сабырсақтаңыздар. Және де сабақтың соңында конкурс болады. Конкурста мен жалпы дүние жүзі бойынша 16.88 Қытай мен бизнестің қазақша жолы атты кітапты жазып шықтым. Сол кітапты мен конкурс ұйымдастырам. Конкурсте бірінші болған адамға мен сол кітапты тегін беретін боламын. Неден бастау керек екен қазір көресіздер. Сол үшін осы үш бонусты алыңыздар. Сабырмен сабақтың соңын күтіңіздер, иә. Ал енді қазына курс деп сұрап атыр екен. Курс бірінші, біз курста 16.88 сайты арқылы Қытайдан Қазақстанға қалай тауар жеткізуді үйретеміз. Яғни ол жерде тіркеу бар, 16.88 сайтын тіркеу бар, Қазақстан нөмірменен логин паралашу, 16.88 сайтын қондыру, 16.88 сайтына сенімді заводтар табу, 16.88 сайтынан ішкі заводтар табу, 16.88 сайты арқылы өзіңіздің брендіңізді қалыптастыру, кез келген тауарларды іздеу, түймедейден түйедей дейінгі тауарларды іздеу, есептеу, барлығын үйретеміз. Жалпы Қытай мен бизнесті үйренесіздер. Сонымен қатар сіздерге курс барысында бизнес бастаудан деген қорқыныштан арылу, яғни курсқа қатысқан кісілерге 16.88 15 000 теңгелік кітапты мен тегін беретін боламын курсқа қатысқан кісілерге. Біздің курс 10 күн болады. Даже қазір 25-ші жағымға мен 15 күнге созып отырмын, себебі үйрену солай болып атыр, е? 10 күн үйренесіздер, ешқандай бір күндік, екі күндік телеграмнан жібере салатын 4-5 мың теңгелік курс емес бұл. Бұл конкретно курс, тек қана Қытай мен бизнес курс емес бұл. Бұл сату өнері курсы, бүткіл сізді бизнеске дайындау, бизнесті бастап кетуіңізге, ары қарай дамытуыңызға көмектесетін курс бұл. Конкретно курс, сол үшін ана 5 мың теңге ғой, 10 мың теңге ғой деген курстарыңыз айтпаңыздар, әр нәрсе өзінің бағасына қарай болады. Бизнес бастаудағы қорқыныштан арылуларыңызға және 16.88-де сіз білмейтін сайттарға 16.88-ге жіберетін қателіктер. Яғни қазір көп курстарға қатысып, қателік жіберіп атқан кісілер бар. Тауары келген кезде брак боп келіп атқан, тауары сапасыз боп келіп атқан қателіктер бар. Біз оның алдында да, мысалға 2 жылдың алдында да, 3 жылдың алдында да бізде сондай қателіктер болды. Біз солардың жауабын таптық, енді қазір соны үйретіп атырмыз. 16.88 сайт арқылы, Қытай мен бизнесті тауар алдыру арқылы
қандай нәрселер бағасын қазір айтам сіздерге тікелей эфирді соңына дейін ұтқан кісілерге өте үлкен жеңілдіктер беретін болам өйткені халықпен бірге болсақ сол кезде біз өсеміз өнеміз сол үшін 16-88-де жіберетін қателіктер тауардың сапасына санына қандай тауармен айналысу керек яғни көп кісілер салмағы ауыр нәрселерді алдырып қояды да тастап кісі басынан асып кетеді сондай қателіктер бар оның барлығын біз осы курста көрсетеміз яғни қателеспей алуларыңызға көмектесеміз яғни бұрын біз қателестік қателеспеудің жолын таптық соны біз үйретеміз тауардың сапасын ажыратуды және де қытай мен қазақстанда тауарлардың бағасын көріңіздер мысалға қазір қазақстанда вирус өлтіретін лампаның бағасы 14500 теңге қытайда небәрі 5500 теңге осындай 2-3 есе арзан тауарларды қытайдан алдыртуды үйренесіздер және де мынандай электронды балалардың ойыншық мотоциклдері қазақстанда 25500 теңге қытайда 15500 теңге так соның барлығын қалай аласыздар үйрететін боламыз аха молодец өте керемет қазір жазбай та тұрыңыздар мен сабақты бітіріп алайын мынау қытайдағы екі баға мына куртканың бағасы бір зауытта 75 юань деп тұр ал енді бір зауытта 35 юань ба қанша деп тұр қазір 35 юань ба мына жерде сіздердің комментарийларыңыздан көре алмай қалдым комментарийді өшіріп салайыншы бір зауытта 44 юань деп тұр енді бір зауытта 75 юань деп тұр бұл міне ішкі зауыт деген осы көрдіңіздер ма менің 7 жылдық тәжірибемді үйретемін яғни неден қателестім сіздерге қателеспеуді үйретемін қателескен яғни мен 7 жыл бойы қателестім енді сіз оны 7 күнде қателеспей үйреніп алыңыздар сонымен қатар сату өнерін үйретемін өзім сатудан өте өзімді мақтамай ақ қояйын енді сатудан шынымен кәдімгідей тәжірибем бар яғни қытайдың сату өнерін үйреніп келдім қытайда бизнес жасап келдім қазір қазақстандағы клиенттерге қалай сатуды үйреніп істеп жатырмын сату өнерін сіздерге мощный үйретемін сату өнерінің сабағының өзі 10 сабақтан тұрады қазір уже біз әлі сату өнерін бітпедік 25-ші алымнан кітап арқылы сіз 16-88 кітап арқылы сіз өзіңіздің жалпы 16-88 курсын оқығаннан кейін де сіздерге қастарыңыздан табылады яғни бұл 16-88 кітабына сіздер рухани жақтан қорқыныштан арылу сылтаулардан сылтауларды тастау яғни өзіңіздің бизнесіңізді бастап кетуге нақты көмектесетін жақтары да бар бұл 16-88 кітабын мен тұңғыш осы қазақстанда жазып шықтым бұл осы октябрьдің 10 күні уже сатылымға шықты 16-88 кітабы қазір тікелей эфирде де алам деген кісілер болса тура осы тікелей эфирде тыңдап отқандарыңыз үшін мен өте төмен скидка бағамен беремін және де курсқа қатысқан кісілерге тегін беретін боламын ал кеттік дәл қазір сіз өзіңіздің бизнесіңізді бастауға өзіңіздің осындай әлі бастай алмай отырған біліміңіздің таяздығына жол ашуға қазірден бастап өзіңізді дамытуға табысыңызды көтеруге инвестиция құйсаңыз ертең сіз сол өзіңіздің құйған ақшаңызды еселеп шығаратыныңызға мен гарантия беремін өйткені мен бұрын 2 жылдың алдында 3 жылдың алдында өспей отырдым бір деңгейде тұрдым мен курс оқыдым мен өстім өндім сол үшін қорықпасаңыздар болады 16-88 кітабы бізде 15 мың теңге болады қазір тікелей эфирде 24 сағат ішінде төлеген кісілерге 10 мың теңгеге беретін боламын ал тура қазір 16-88 кітабын алам деушілерге мен небәрі 3990 теңгеге беретін боламын тек қана тікелей эфирде төлем жасаған кісілер осындай жеңілдіктен ала алатын болады ал кеттік енді сіздерге курс туралы мінекей біздің озыптар мына мырзалар тендермен айналысып 5 миллион тапқан кісілердің несі кварц лампа арқылы бұны алдыңғы сабақтарда айтып кеткен инстаграм арқылы нөлден бизнес бастауды үйретеміз тендерге қалай тауарлар табуды 16-88 сайтына тіркеуді қалай зауыттармен шығуды оның барын жаңа айтып кеттім бренд жасауды үйретеміз өзіңіздің магазиніңізді қазақстанда отырып қытайға ашуды үйретеміз біздің қазір ең артықшылығымыз осы бұл ешқандай басқа курстарда жоқ қытаймен бизнес курсында біздің ғана курсымызда бар яғни сіз қазақстанда отырып бұл қайдан шыққан курс яғни көп кісілер маған айтты ойбай қымбат сен қытайдың тауарын сата бересің ба хотя қазақстан тауарын қытайға сатшы деген кісілердің ұсынысы арқылы зерттедім таптым дәл қазір сіз қытайдың қазақстанның ішпек жемегін қазақстанның духиын шетелдің тауарларын мысалы қазақстандағы шетелдің тауарларын сіз қытайдың 16-88 сайтынан өзіңіздің магазиніңізді ашып сатуыңызға болады яғни сіз қазақстанда отырып қытайға тауар сатуыңызға болады оны мен осы курста үйретемін яғни қазір үйретіп жатырмыз бұл өте үлкен тема
Если что, Қытайға товар сатамын, Қытайға магазин ашамын, өзімнің товарымды Қытайға сатамын дейтін кісілер болса, курсқа қатысыңыздар, қорықпай. Так, енді біздің курсымыздың негізгі бағасы, сату өнері бар, 50 мың теңгелік, Қытайға магазин ашу бар, Қытайдан товар алдыру, Қытаймен бизнес бар, реклама жасау, Инстаграм арқылы табыс табу, интернет магазин ашу, и сосын кейін жаңағы нелер бар, психологиялық жақтан дайындау, 1688 сайтын тіркеу, еще тоңғыш жарыққа шыққан 1688 кітабы ешейін бар. Осылардың барлығының бағасы негізі басқа курстар бұны жеке-жеке сатып атыр, бірақ мен оның барлығын жинақтап, адамдардың проблемасын шешетін курсты мен жаңа форматта жинақтап шықтым, 10 күнге орналастырдым. Курс жаңа форматта 10 күн, 10 күндік курстың бағасы 320 мың теңге. 320 мың теңге, егер қазір тікелей осы 320 мың теңге ақшаны төлей алмаймын деген кісілер болатын болса, төлей алмаймын, оқығым келет дейтін кісілер болса, мен өте үлкен жақсы ұсыныс қоямын. Яғни, қараңыздар, мен сіздерге осы курсты оқығыларыңыз келе ма, өз бизнестеріңізді бастағыларыңыз келе ма, онда мен сіздерге өте үлкен жеңілдік беретін боламын. Сіздер қазір жауап беріңіздерші маған. Курсты оқығым келеді жаңа форматтағы курсыңызды. Мен бизнесімді бастап, осы қорқыныштан арылып, білім деңгейімді көтеріп, табыстапқым келеді деген кісілер бар болса, мен қазір жеңілдікті беремін. Егер жоқ болса, онда мен бермеймін де, ештеңе айтпаймын да, болды, тікелей эфирден түсіп кетемін. Осы курсқа қатысып, өз бизнестеріңізді бастап, өздеріңізді дамытып, бір деңгейден екінші деңгейге көтеріліп, Қытайдан товар алдырттып, екіде үш есеге арзан товар алдырттып, интернет магазин ашып, онлайн табыс тапқыларыңыз келе ма? Осы жаңа форматтағы нөмір 1 Қазақстандағы курсты оқып, Қытаймен бизнестің нөмір 1 курс деп айталамын. Себебі мен нақты практик көзіммен көргем Қытайды, яғни біреуден жаттап алып, біреуден оқып алып, біреудің курсына қатысып алып, 5-10 мың теңгеге сатып отырған жоқпын, көзіммен көріп, қолмен ұстап келгем. Сату өнерінде көзімен көріп, қолмен ұстап, қазіргі Қазақстандағы клиенттермен қалай жұмыс жасау керек, оның барлығын өзім көріп жатырмын. Яғни мен осының алдында да мен табыспен, тұрақты табыспен отырып қалдым, және де оны оқыдым курстарды, ары қарай дамыттым. Егер көп кісілер айтып атыр, оқығымыз келеді, дамуымыз келеді деп, жарайды, онда мен сіздерге ештеңе демей қояйын, сразу айтайын, уже қазір мен 10 адамға, қазір 27 адам отыр ғой, қазір 27 адам отыр, мен соның алғашқы 10 адамға берейін бе, 15 адамға берейін бе? 10 адамға беремін. Алғашқы 10 адамға мен, алғашқы 10 адамға тіркелгендерге, жоқ, 24 сағат ішінде тіркелгендерге, 24 сағат ішінде төлем жасап тіркелгендерге мен беремін 40 мың теңгеге. Ал тура қазір тікелей эфирде отырып төлеген 10 адамға мен беремін, 10 адамға мен беремін 4500 теңгеге беретін болам. 24500 теңге. Бұл мүлдем болып көрмеген сена. Бұрынғы мұнан ішінде бұрынғы курсқа қатысқан кісілер отыр. Ол кісілер уже білет қанша төлеген. 30-35 мыңмен оқыған. Міне, қазір тікелей эфирде отырып төлеген алғашқы 10 адамға 24500 теңгеге беретін боламын. Тек қана алдыңғы 10 адамға берем, барлықтарыңызға бере алмаймын, өйткені бізде уже адамдар саны шектеулі. Бір курсқа как минимум 20 адам аламыз, 50 адамнан көп алмаймыз. Алғашқы 10 адамға 24500 теңгеге беретін боламын. 24 сағат ішінде төлем жасағандарға 320 мың теңгелік курсты мен 40 мың теңгеге беремін. Тура қазір тіркелсеңіздер, үлгерсеңіздер, үлгеріп қалыңыздар, мінекей 24500 теңге. 24500 теңгеге курсқа тіркелген кісілерге мен беремін 1688 кітабын. Осы алғашқы 10 адамға ғана беремін. Одан кейін тіркелген адамдарға кітапты бөлек сатамыз. Кітапты бөлек сатып алам деген кісілерге 3990 теңге. Кітапты бөлек сатып алам деген кісілерге 3990 теңге. 3990 теңге. Тек қана қазір тікелей эфирде болып жатыр. Бұрын мен бұндай сатқан жоқ, білет сатып алған кісілер, кітапты сатып алған кісілер уже 5000 теңгемен алған кісілер бар, 15000 теңгемен алған кісілер. Әр кезде әр скидка, әр кезде әр түрлі баға ғой деп күмәнданбаңыздар, әр кезде әр скидка, кейбір кезде мереке мейрам болады, осындай тікелей эфирге шығамыз, сол кезде болатын скидкалар бұлар. Дәл қазір сіздерге беріліп тұрған скидка, яғни алғашқы 10 адамға 320 мың теңгелік курсты 24 сағат ішінде төлем жасағандарға мен беремін
40 мың теңгеге. Ал тура қазір төлемде саған адамдарға 24500 теңгеге 10 күндік сіз бизнес бастау, даму бизнес бастау курсын алатын боласыз. Оның ішінде Қытаймен бизнес бар, сату өнер бар, реклама жасау, өзіңді бизнеске дайындау, нөлден бизнес бастау. Еще 1688 тұңғыш Қазақстанда шыққан, мен жазып шыққан 7 жылдық тәжірибем бар, менің кітабым бар. Соның барлығын беретін боламын. Егер курсқа қатыссаңыз, кітапты тегін беремін. Егер кітапты ғана алам десеңіз, тура қазір төлесеңіз болады 3990 теңге. Ал курс 24500 теңге алғашқы 10 адамға. Қазір ұжымда 3 адам жазылып болды курсқа. Енді соңғы 7 орын қалды. Соңғы 7 орын, иә? Ақшам болмай тұр. Қазір тікелей эфирде отырып, задатка қалдырып қойсаңыз, курс басталғанға дейін бөліп төлеуіңізге болады. Курс 25-і басталады. Қазір 15-і ма? 10 күн бар жүр. Бір апта дейші. Қазір тікелей эфирде бізде минимальный задатка 10 мың теңгеден басталады. Қазір 10 мың теңгеңіз болса төлеп қойып, 25-іне дейін бөліп төлеуіңізге болады. Яғни сіз 10 мың теңге төлеп, мына скидкадан орын алып қоясыз, 25-іне дейін бөліп төлейсіз. Түсіндіңіз ба? Мына скидкадан орын аласыз, скидкадан. Яғни мына скидкадан қазір қалып қалсаңыз, мына 40 мың теңгені төлейсіз. 40 мың теңге 24 сағат ішінде, иә? Тура қазір төлеп үлгерсеңіз, 24500 теңге болады. 10 күндік бизнес бастау курсы. Бұл курс сіздерге, мен сіздерге өздеріңіздің қазіргі деңгейіңіздерден өтулеріңізге заманауи интернет құралдарын қолдану арқылы дамуларыңызға 100% көмектеседі. Өйткені мен өзім осы курсымды оқып, өздеріне жаңа форматтағы курсымды оқып, өздеріне көмектесіп, бизнестерін бастап, дамып кеткен кісілер бар. Ол кісілердің отзывтары төмендегі біздің инстаграмда отзывтар деген жерде тұр. Көрсеңіздер болады, сенбесеңіздер.